ай сандар тізбегі яғни мына деректер берілген мына қорап тәріздес диаграммамен сәйкес ең біріншіден біз мына диаграммаға қарайтын болсақ естеріңізде ме мына мұртшалар минимумды білдіреді ең бірінші тұрған минимум сан ал ең соңында тұрған мұртша максимум санды білдіреді бұлай болса мына жердегі деректердің барлығы рет ретімен жазылған екен ары қарай талдайық ең ортасындағы сан яғни медианасы мынау болып табылады медиана медиана ал мына жердегі және мына жердегі сандар бұл интерквартильдер бар ғой мына жердегі квартильдер медиананың сол жағындағы медиананың оң жағындағы екі топ сандардың тура ортасындағы квартильдік айтайық онда квартильдік квартильді медиана медиана мына жақта да тура осы топтың тура ортаңғы саны квартильді қысқаша жазып өтейік медиана мхм окей бәрін жазып жазып алдық енді мына жерден қарайық ең минимум сан бізде неше болу керек 12, ал ең максимум сан 24. мына жердегі 13 пен 24-ке басталып тұрғанды алып тастаймыз себебі бұл жерде бірінші сан 13 болып тұр қалғандары бәрі келіп тұр ал енді ортаңғы саны медианасы бізде он тоғызға тең екен ендеше қарайық бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз мына жердің барлығында тоғыз сан ендеше тура ортасы бесінші сан болады сонда оң жағынан да сол жағынан да төрт төрт саннан қалу керек бір екі үш төрт төрт сан міне бесіншісі бір екі үш төрт бес бір екі үш төрт міне бес мына жерде в жауабын алып тастаймыз себебі бұл медианасы жиырмаға тең ал бізге он тоғызға тең керек енді мына жердегі квартильдердің медианасын қарайық мынау 15-ке тең екен ал мына жердегі ортаңғы сан жиырма бірге тең екен 15 бес пен жиырма бір ол қалай яғни мына жерде төрт сан тұр төрт санның тура ортасы мына екі сан 15 пен он жетінің тура ортасы 16 алты болады иә ал мына жерде жиырма мен жиырма екінің тура ортасы сол жиырма екінің өзі болады бірақ бұл дұрыс жауап емес мына жерде егер де тексеретін болсақ 15 бес пен он бестің тура ортасы 15, бес ал жиырма мен жиырма екінің дәл ортасында тұрған сан ол жиырма бір ендеше осы жауап дұрыс деп есептеуге болады